Всем привет, меня зовут Айнура. Хотела бы сегодня, наверное, рассказать вообще, какое имею отношение к нашему певцу Канаю. Уже так в привычку вошло к нашему, говорю, потому что мы уже вроде бы с июля месяц, казалось бы, недавно, но уже за это время мы, можно сказать, так сработались, сроднились. Итак, как началось вообще наше сотрудничество? Расскажу о себе. Я вообще, на самом деле, далека от творчества, вообще от этой сферы и так далее. Но мой партнер, с которым у нас деятельность такая в предпринимательстве, в бизнесе, Асхат, он ближе к творчеству. Он с Атырау, и, соответственно, Канай, если вы знаете, он тоже с Атырау, соответственно, они знакомы давно, и так сложилось, что мы уже пересеклись. Мен есім Асхат Сабиров, кәсіпкермін. Туып өскен жерім негізінде Атырау қаласы. Сол жерде домбырамен, әнмен, және де брейкданс бимен сол жерде өнер саласында жүргем. Одан кейін оқуға түсіп, жұмысқа кіріп, Астанаға 2010-нан бері көшіп келдім. Сөйтіп, өзім карьералық жұмысымды жалғастырып, 2015 жылы жұмыстан кетіп, әуе жүк тасымалдау компаниясын ашқанбыз. Бұл салада жұмыс жасап, көптеген команда жинадым, астында 12 сотрудник болды. Бұл жерде полностью бизнесқа басымен кіріп кеткесін, шетелдерге барып, білім жинап бастадым бизнес саласында. Өйткені мен түсіндім, что көптеген білім керек командамен жүргізу үшін. Сол білімдердің барлығын алып жинақтап, бизнесіме құйғаннан кейін жақсы результаттарға жете бастадық. Ол компаниядан кейін 5-6 компания ашып проекттеріміз бар. Сол проекттердің біреуі AAA Production компаниясы. Асхат браттан кейін, Айнұр браттан кейін біз Айнұр ханымды Айнұр брат деп атаймыз өз арамызда. Солар сөйлегеннен кейін мен не айтам? Жалпы сол екі кісімен танысқаннан кейін қолым ұзады деп айта аламын. Екеуі басқа бір салада жұмыс жасайды, екеуі де басқа салада акула десем де болады. Оның алдында мен әнім хит болмай тұрып, ол қыз хит болмай тұрып, мысалы видео түсіру керек болса өзім жүгірем, әнді бір жерге салу керек болса өзім жүгірем, біреуге попросить етем, сал жібере қойшы деп. Бардак болды да, бір сөзіме айтқанда. Платформаға салу дейтін жоқ, өзім телеграм каналыма салып жіберем, платный платформаға салу дейтін ол кезде менде ойымда болған жоқ. Хотя ойымда болды, мен бірақ оны мән бермейтін болдым. Как все началось? Сразу говорю, что Канай, во-первых, большая благодарность Канаю, да, за счет того, что обычно, если мы привыкли, я не знаю, может быть, это за день сейчас кого-то, обычно творческие люди не отличаются какой-то определенной дисциплиной, ответственностью и так далее. Но Канай, конечно, покорил меня с первых дней при наших переговорах о сотрудничестве, когда он с первых дней все прям записывал, все и выполнял сразу же, что мы не видели в переговорах с другими творческими людьми. Қанаймен жалпы мен қай уақыттан бері таныстым, Атырау қаласынан. Бұрыннан бері танимын, өйткені менің достарым именно творчество жақтан дамып жатқан, сол кездегі даже інім бар, видео саласында жұмыс жасап, Қазақстанның көптеген артистердің клиптерін түсірген бауырларым қасында жүріп өсті. Творчество саласына келетін болсақ, творчество саласында өз жұмысын жақсы білетін мамандарды жалдап, Қанайдың астына 6 адам жинадық AAA Production атынан. Бұның ішінде жаңағыдай аналитика бар. Аналитик деген жаңағыдай YouTube, Spotify, Apple Music деген платформаға салатын менеджерлер. Одан кейін қалса юрист бар. Жаңағыдай концерттерге немесе выступления сондай мәселелерге шыққанда барлық мәселелерді тексеретін жаңағыдай менеджер. Юрист бар. Одан кейін болса бізде Қанайдың жеке көмекшісі бар, концертный директоры бар, режиссері бар, және де менеджер по продажам бар. Осы сәтте біздер Қанайға 44 адамнан талқылап, 3-4 адамды жаңағыдай испытательный срокқа алып, ары қарай солай менеджерсіне жалғастыратын адамдарды алып жатырмыз. Кейін Асхат пен Айнұрмен танысқаннан кейін олар маған бір сөзіме айтқанда заңмен жүруді үйретті, өздерінің айналысып жүрген бизнестерінің бір-екі қыр-сырларын маған үйретті десек те болады. Мен енді Айнұр ханымды 2022-ден бастап танимын, ал Асхат братты мен кішкентай кезімнен танимын десем де болады. Өйткені ол кісі бұрын манағы би саласында билеген, біріктен біршама чемпион болған кісі. Бұрын ол кісі аэропортта жұмыс жасады. Біздер Дастан Оразбектің проектісі болып жүрген кезде біз өңге келетін, сол кезден бастап танимыз. Өзім сияқты ақ көңіл,
ешқандай жаман ойы жоқ. Сол Асхат Баратқа мен сендім. Асхат аға маған да сенді. Сөйтіп Аллахтың қалауымен кездесіп қалдық деп ойлаймын. Маған біршама тапсырмаларды берді. Мен сол тапсырмаларды орындадым. В июле встретились, мы сразу сходу с первого дня поняли, что мы, в принципе, можем сотрудничать, так как было такое большое желание сделать как бы в этой сфере какие-то результаты. Наверное, честно скажу, да, еще раз повторюсь, я от этого далека только за счет того, что, наверное, Асхат этим горел, этим болел, да, как творческой сферы. Мы пошли в эту сторону. И все заладилось за счет того, что мы образовали команду, привлекли команду профессионалов, которые, знаете, с первых дней показали, скажем так, хорошие показатели. Это говорит о чем, что некоторые думают, да, когда, вот, например, сразу объясню, почему я так рассуждаю, потому что мы, как я говорила, да, с нашим партнером Асхатом, мы предприниматели практики. У нас есть свои другие направления. Это у нас помимо вот AAA Production, да, творческой сферы, у нас есть логистическая компания Nomad Express, у нас есть консалтинговая компания AA Company, да, и вот за последний год только более 1500 предпринимателей прошли в сотрудничестве с нами. Это и бизнес-разборы, и ведение бизнеса, и построение отделов продаж. Есть у нас определенные и кейсы, есть у нас определенные результаты и так далее. И сейчас, получается, в данном, например, проекте AAA Production, да, сразу скажу, я человек, который за кадром. То есть, да, где-то лежат на мне организационные моменты, но больше вопрос как бы стратегических моментов, когда мы рассматриваем, что мы будем в планах делать, да, какие планы строить и так далее. И чаще всего Асхат ведет переговоры у нас с Канаем и с командой. Сразу скажу, я от этого далека, да, но в плане цифры, скажем так, планы, стратегия, обширные, скажем так, более моменты, в этом, конечно, я бесспорно участвую. AAA Production құрылғанына 6 ай болды. 6 айдың ішінде YouTube каналында 30-дан астам подписчик жинадық, және де 19 миллион просмотр жинаппыз. Осы AAA Production мен осы команда арқылы біздер международный дистрибуцияға шықтық. То есть Қазақстан әншілердің өлеңдерін жаңағыдай платформа айтып өткен платформаларға да енгізіп дамыта аламыз. Ол жерде 23-тен астам платформалары бар. Жалпы негізінде Джастин Тимберлейкпен совместный трек жазып, бүкіл шет елі туралы сондай концерттік бағдарламамен жүргіміз келеді деймін, ойнайтам. В общем, не жалпы Қанаймен осы именно жұмыс барысында бірінші рет кездескенде Қанайдың жалғыз өзі болды. Ол Қанай бүкіл өлеңдерді өзі жазып, оны обложкасын өздері жасап, YouTube-қа жаңа неше түрлі платформаларға өзінің класстастары, достары арқылы жаңағыдай просить етіп, сол арқылы салатын еді басында кездескенде. И біздер бір аптаның жобасында жаңағыдай 6 адам команда жинап, сразу бірден жұмыс жасалып кетті. Бұл жерде енді екі жақтың атқаратын жұмыс міндеттер бар, сондықтан Қанай жағынан жасаған міндеттер өте жақсы атқарылды. Өйткені жұлдыздар деген бір түрлі екен да. Өйткені әнші актерлар негізінде творческий адам болғандықтан жаңағыдай дисциплина деген нәрсе кішкене хромать етеді. Сондықтан Қанай жақта бұл дисциплина жақсы дамыған, сондықтан жұмыс солай жақсы жүріп, осындай жақсы үлкен дәрежеге жетіп жатырмыз. Ол кісілермен жұмыс жасау өз-өзіне біріншіден дұрыстайсың, екіншіден өз-өзіңді қалай айтсам болады, сенімділік пайда болды. Бәріне өзім шапқылап, өзім істеп, сөйтіп миым қатып жүретін болды. Маған арнайы команда құрып берді. Музыканы салатын адам, YouTube-қа салатын адам, платформаға салатын адам, мен киімді жөндейтін адам, мен тіпті билетін сатып беретін адам, бәрін команда жинап берді, юристін жинап берді. Маған тек Асхат Баратпен Айнұр ханым тек сені өлең шығаруға басында қатырасың деген сөз маған қатты өтіп кетті. Сен оған басында қатырмай-ақ қой деді маған. Тек сен өлең шығаршы болды деді. Сенен шығатын сол, сен заводсың деді. Сенен ән шығады, сол әнді біз упаковкалеп сатып береміз деді.
сделали такие хорошие результаты, потому что он изначально показал, насколько он заинтересован в сотрудничестве с нами, как он быстро договаривался даже. Когда Канаю задания давали, он сразу же их выполнял, и благодаря ему мы назначали какие-то такие значимые встречи, после которых у нас пошла работа. Мы заключили с ним контракт, и благо, что как бы обоюдно он пока не нарушался. Я думаю, что в дальнейшем будет так же. Уже полгода проработали, и он себя проявляет вообще с наилучшей стороны. Хотя, честно скажу, не в обиду творческим людям, я не считала, что творческие люди настолько серьезно могут подходить к работе. Ну, конечно, то, что касаемо творческих моментов, тут вообще нет слов. Его голос, его творчество, его музыка. Это, кстати, сразу скажу, это единственный казахский исполнитель, которого я когда-либо слушала его песню «Караңғы». И потом, когда я узнала, что это он исполнитель, и что мы будем с ним сотрудничать, я была, приятно удивлена, это мягко сказано. Я просто была, поражена. И еще раз говорю, не потому, что я там не слушаю казахских исполнителей, а потому что я, в принципе, музыку редко слушаю, наверное, поэтому. Бүгінгі уақытта барлық түсірімді муд видеомен жасап келе жатырмыз. Неге? Оғанда да бір себептері бар. Ал енді бірінші түсірімді ол қызды түсірілім муд видеосы, одан кейін болса улану әні, ол жерде біздер жаңағыдай кофе буммен жұмыс жасадық бірге. Одан қалса алға қарай жоспарларымыз, өте үлкен жоспарларымыз бар. Бизнес саласында жалпы көптеген білім жинадық. Мен және менің жанымдағы партнерім Айнұр ханым екеуміз бизнес салада көп практика жасағанбыз. Бір жылдың ішінде бізден 1500 кәсіпкерлер бізден өтіп, жаңағыдай оның арасында бизнес разбор бар, наставничество бар, бизнес ведение бар. Сол салада именно бизнестің негізінде скелеті бірақта еттері әртүрлі дейді ғой, сол сияқты продакшн творчествода опытымыз болмаса да, бірақта ол жерде скелеті жаңа бизнес саласымен бір екенін түсіндік. Содан қарай команда жинап, ары қарай алып кеттік барлық нәрсені. Біздің жаңағыдай партнер екеуміз шетелден көптеген білімдер алып жатамыз. Бір жылдың ішінде 30 миллионға жуық инвестиция жасаймыз. Өйткені бұл білімді бизнесқа айналдырғаннан кейін ар жағы уже ақша алып келуіне айналып келеді. Жалпы негізінде бизнес салада мындай заң бар, 3П деген. 3П деген понять, принять, применить деген нәрсе. То есть бір нәрсені түсініп, одан кейін ол нәрсені қабылдап, және ол қабылданғаннан кейін сол істі реализовать ету дейді ғой. Сол арқылы жұмыс жасап, көптеген білімдер алып, дәрежеге жетіп жатырмыз. Аллаға шүкір. Солардың қатарында консалтинг компания AA Company деген бар. Бұл жаңадан өсіп келе жатқан кәсіпкерлерге көмектесеміз. Жаңағыдай бизнесті қалай құру, бизнесті нишаны қалай таңдау, команда және жүйемен қалай жұмыс жасау, цифрлармен. Өйткені бизнесте ең бастысы бұл цифра. Цифра ешқашанда өтірік алдамайды. Сол цифрлармен біздер қалай дұрыс компетентно дейді ғой, қалай компетентно подход жасап, сол цифрлармен жұмыс жасаймыз. Және де үлкен бизнестер бар, который бір орында тұрмай, ары қарай масштабировать еткісі келеді, филиалдар сияқты, франшиза сияқты, солардың барлығымен айналысамыз. В общем, бизнесте қандай проблемалар болады, сол проблемалардың барлығын командамен шешеміз. AAA Production'нан бөлек өзіміздің де жаңағыдай көмекші ассистенттері командамыз бар. Бұл жерде маркетологы бар, финансовый бөлімшелері бар. Одан қалса жаңағыдай найм, подбор персонала дейді, команда образования, регламент сотрудниктерінің барлық нәрсесі сол біздің компаниямызда қарастырылған. Енді ол кісілер енді ақшаны қалай пайдалану керек, қайда жұмсау керектігін білетін адамдар, профессионал десем де болады. Енді біздер енді ақшаны аламыз да, оны сол жұмсаймыз ғой. Мысалы бір қаражат түссе, сол қаражатты орнына қойып беретін кісілер. Ол кісілермен жұмыс жасау өте оңай. Мен ойымдаған нәрсені айтсам, сол ойымдаған нәрсені тщательно орнына қойып беретін кісілер. Далее у нас появилась команда, которая каждый занимал свою роль. На самом деле, исходя из нашего опыта, да, вот, например, в бизнесах, сразу скажу, что работа над командообразованием, да, работа над, скажем так, целеполаганием, над функциями каждого сотрудника – это один из важнейших этапов вообще в каком-либо построении работы. Мы эту работу, в принципе, на себя взяли, и я считаю, что мы очень хорошо ее выполнили, потому что мы наняли сразу таких вот профессиональных людей, которые точно знали каждую свою работу, каждое свое место, четко выполняли
в дедлайнах мы никогда не страдали. Ну, казусы, конечно, тоже были, без них никак. Где-то частично команда поменялась, были моменты, когда у нас должен был вот клип выйти, но в связи там с какими-то техническими моментами, которые режиссер рассказывал, по-моему, на канале Гаку, я тоже их так видела мельком, у нас не получился этот клип. Ну, ничего страшного, будем снимать постоянно только мут-видео, видимо. Но в эту, как говорится, творческую часть я уже не лезу, за это у нас отвечает Асхат, потому что, ну, честно скажу, в этом я не понимаю. Я знаю, как строить бизнес, но я не понимаю, как это с творческой точки зрения. Жалпы негізінде біздің алға қойған мақсаттарымыз өте көп. Соның арасында айтып кететін болсақ, қазіргі жұмыстардың арасында Қанайдың бірінші альбомын бітіріп, Алла қаласа Қазақстан бойынша концертіне тур жасағымыз келеді. Одан қалса Қанай туралы кішігірім бір кино түсіргіміз келеді. Одан қалса бір определенный брендте де жасағымыз келеді. Мысалы ол бургерный болсын, немесе жаңағыдай киім саласы болсын, сол сияқты сеть масштабымен ашқымыз келеді. Өйткені біздіңдегі басымыздағы бар білімімізді пайдаланып, неге ашпасқа деген ойда бар. Оны болашақта сіздермен бөлісе тұрамыз, айта тұрамыз. Иә, бізде қазір мақсат көзқарасымыз Қанайда, бірақ та алға қарай бұйырса сондай үлкен продакшн болып, лейбл болып, және де басқа енді танымал болғысы келетін әртістерді, немесе жаңағыдай өз-өздерімен жалғыз қалған әртістер болса, барлық жұмыстарын өздері жасайды, сондай сияқты болса, біздер болашақта сондай әртістерді қарастырудамыз. Жалпы негізінде біздер барлық ұсыныстарға ашықпыз. У нас есть, конечно, планы на будущее, они, я бы не сказала так громко, что они грандиозные, но они такие в меру осуществимые, в меру амбициозные. Планируем, рассматриваем, пока еще форму не придали этому проекту, но думаем снять фильм о Канае. Как это будет? Это будет художественный фильм или частично документальный о нем? Пока еще вот как бы в этот момент мы обговариваем. Немаловажную роль играет, конечно, мнение Каная, так как он творческий человек, мы всегда прислушиваемся к его мнению, получается, и смотрим, как со стороны, например, это предпринимательской части, чтобы это было, ну, скажем так, как я сказала, работа с командой. Также мы рассматривали различные моменты, пока что, как я сказала, да, еще форму не приобрели эти моменты. Ну, возможно, когда-то под его именем выйдут там бургерные какие-то, может быть, там какая-то линия одежды. Пока это еще точно не скажем. Сейчас в планах записываем альбом до конца, после этого будет тур по Казахстану. К нему, конечно, нужна тоже такая профессиональная подготовка, поэтому с датами мы еще не определились, но я думаю, что проработав, проговорив с нашей командой, да, мозговой штурм сделаем и поймем, определимся, потому что вы же понимаете, это не так, что раз проснулся и захотел концертный тур. Это нужно, чтобы все ресурсы были, да, вот как бы, скажем так, на нужном этапе. Это ресурс энергетический, это ресурс финансовый, много-много как бы есть моментов, которые мы должны учитывать как команда. Жалпы мен сол өнер жолында жүрген кезде көптеген продюсерлер келді, бірге жұмыс жасайық деген сияқты, бірге қозғалайық деген сияқты. Біріншіден Асхат Мұратқа сендім, өйткені мен ол кісіні кішкентай кезімнен бастап танимын. Ойымды ашық жеткізе аламын, ол кісілермен сөйлескенде еркін сезіне аламын да. Жалпы ол кісілер енді бос сөйлегенді ұнатпайтын кісілер, тек дело дейді ғой, амал жасайтын, амалмен көрсететін кісілердің бірі. Сол нәрселер ұнады маған. Енді алдағы уақытта жалпы енді ол қыз шыққаннан кейін жалпы аяқ астынан хитап етіп кетті ғой ол ән. Сол кезде уже менде паника басталды. Әртүрлі жан-жақтан бәрі салып жатыр, мен еңбегім босқа кетіп жатыр ма деген сияқты бір ойлар болды да. Бір сөзбен айтып, шашылып жатқан Қанайды, жан-жақта шашылып жатқан Қанайдың ойын алды да, бір жерге жинады да, бүйтіп. Осымен жүрді да, маған бір сөзбен айтқанда. Жалпы негізінде Қанай екеумізге жұмыс барлығы оңай. Неге? Өйткені әрбір адам өзінің орнында, өзінің позициясында болу керек деп ойлаймын. Әрбір адам өзінің таланты, өзінің жаңағыдай жақсы жағы қай жақта болса, сол жағымен айналысу керек деп ойлаймын. Қанайда ол жағы творчество жақ болса, талант, өлең жағынан жұмыс сол жақта жүріп жатса, біздің жақтан жаңағыдай бизнес, стратегия, команда құру жақтан жақсы болғандықтан біздің совместный жұмысымыз өте жеңіл жүріп жатыр деуге де болады.
Хотелось бы, конечно, еще рассказать о том, что, наверное, как только мы создали вот эту вот компанию AAA Production, да, мы сразу же, получается, заключили договор с международной компанией Believe и имеем право размещать, скажем так, по-моему, на 23 платформах, которые можно, скажем так, слушать в 120 странах мира. Кстати, про наш канал: за 6 месяцев у нас 19 миллионов просмотров на канале и более 30 тысяч подписчиков. Сразу скажу, что канал был с нуля создан, и в принципе он пока держится только на видеоканале. Сразу скажу, что мы, конечно, будем открыты в будущем и к другим, скажем так, исполнителям, артистам и так далее, потому что наш первый проект, этот канал, так успешно реализовался. Я думаю, что это еще не все результаты, те, которые мы можем показать, это не все, что мы можем вообще реализовать, поэтому я думаю, что мы будем открыты ко всем творческим, талантливым людям. В будущем, конечно, хотелось бы рассматривать этот проект как нечто большое. Как я сказала, да, это только один из наших проектов, но теперь хотелось бы этому проекту уделять больше времени, так как мы видим, что то, что мы делаем, это дает хорошие плоды, хорошие результаты. Наша сильная с Асхатом сторона всегда, наверное, была в том, что мы всегда находили нужных людей в нужном месте, как говорится, и на нужное место с нужными функционалами. Поэтому тут нам, конечно, повезло. Там и режиссер Азамат, и Мадина, и Райхан были, всех не припомню. Нам повезло с тем, что мы привлекли классную команду специалистов, которые в этом имели огромный опыт, и благодаря им мы сделали результаты. Сразу хочу сказать, есть такой момент, когда нам показывали итоги первого месяца работы, мы посмотрели на цифры с Асхатом. Эти цифры нам ни о чем не сказали, честно. Объясню почему. Потому что мы, в этом не понимали, да, в этой сфере. Мы всегда откровенно говорим: ребят, мы это не понимаем, нам проще нанять людей, которые в этом понимают и нам разъяснят, как читать эти цифры. Потому что читать цифры, это вот еще надо уметь. Это вот как оцифровка в бизнесе. Это как, например, не только движение денежных средств, да, когда о прибылях и убытках читаешь. То есть, если эти цифры мы читать умеем, то что касаемо там показателей, статистики по платформам, вот в этом мы не понимали. Но когда мы увидели реакцию ребят, которые говорили: вау, это только за первый месяц, классные показатели, это было круто, мы поняли. После этого, конечно, было несколько различных встреч, да, но несколько это мало, да, наверное, нам столько встреч провели различных, и когда мы пересекались с людьми, когда мы как-то разговаривали тоже с одним из продюсеров, и когда он сказал, что увидел наши показатели, сказал: вау, это круто, было очень приятно, потому что этот человек работает с достаточно знаменитой, скажем так, международной компанией, он в этой сфере, и он является авторитетом, скажем так, в данной сфере, и получить его оценку положительную, это многого стоит, я считаю. И мы еще раз убедились, что мы в правильном направлении идем, и я думаю, что, я даже не думаю, я уверена, что будет все намного круче, будет так, как даже лучше, чем мы рассчитываем. Менің шабытым таусылмасын. Егер маған шабыт келетін болса, маған идея келетін болса, ең бірінші мен Асхат пен Айнұр ханымға айтам, және ол кісілер бүткіл команданы тұрғызады да сол идеяны реализовать етіп дүниеге бір хит ән немесе хит проектті алып береді. Сол себепті мен сіздермен жұмыс жасауыма қуаныштымын. Алдағы уақытта әлде де жұмыстар жасаймыз, әлде де хит әндер, хит проекттер шығарамыз, және де көрермендеріме маған сеніңіздер, бізге сеніңіздер. Көрермендер арқылы, команда арқылы алға қарай өсіп келе жатыр. Сіздерге мыңда бір алғыс. Енді көрермендерге айтарым, сіздерде бір идеяларың болса, жазып отырыңыздар, комментарий жазып, лайк басып отырыңыздар. Біздер әрдайым ашықпыз, әрбір ұсынысқа. Өмірде болмаған идеялар болса, біздер жалпы негізінде тағы да бір мақсаттарымыз бірі, бұл тек қана Қазақстан шекарасымен шектелмеу. Отдельная благодарность, конечно, фанатам Каная, слушателям нашего исполнителя, да, это, скажем так, всегда, это как короля делает свита, также знаменитым певца делают его слушатели. Поэтому, ребята, слушайте нашего исполнителя, это реально такой вот уникум, это не просто талантливый человек, он сильно отличается от стандартных исполнителей. Сейчас начну хвалить, конечно, но я думаю, что это не беспочвенно. Сами, кто слушает Каная, думаю, что вы со мной согласитесь. Это особенно творческий человек,
который превозносит, знаете, в наше, скажем так, в шоу-бизнес какое-то особенное исполнение. Я думаю, что не каждый, если, например, певцы певца могут спародировать как-то, да, то, ну, вот Каная не каждый может спародировать там и так спеть, как он. То есть до уровня его голоса, я так думаю, что, ну, не всем дано дойти до этого уровня. Это, наверное, по вашему мнению, чересчур перехвалила его, но я на самом деле так считаю. Я думаю, что кто его слушает, полностью со мной согласится. Всем удачи, всем спасибо. Благодаря вам мы будем продолжать это дело. Қанай арқылы біз бұл саланы зерттеп бастадық. Одан кейін қалса, осы салада біз результаттар көрсетіп бастадық. Енді осы сала бізге ұнап қалды. Осы салада ары қарай дамый бергіміз келеді. Сондықтан біздермен бірге болыңыздар, көріңіздер, барлықтарыңызды жақсы көреміз. AAA командасына мен көп рахмет айтам, және де мені өзім тыңдармандарыма көп рахметімді айтам. Алдағы уақытта үлкен бір Қазақстан тыңдамаған, Қазақстан көрмеген үлкен жобаларды сіздерге дайындап жатырмыз. Бізге тек сіздердің қолдауларыңыз керек. Ары қарай бәрін көресіздер. Всех I love you. Рахмет.